Үшінші мегаполисте жасөспірімдер арасында кикбоксингтен бірінші республикалық турнирдің төңілігі түрілді. Бұл сайыс осы спорт түрінен әлем чемпионы атанған Қазақстан республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Есбол Жүсіповті еске алуға арналған. Республиканың алты аймағынан келген болашақ чемпиондардың бәсекесі туралы толығырақ келесі бейнематериалда. Есбол Жүсіповті еске алуға арналған кикбоксингтен жасөспірімдер арасындағы бірінші республикалық турнир үш күнге жалғасын таппақ. Шараға еліміздің түкпір-түкпірінен 150-ден астам үміткер жиналды. Шаршалаңдағы бәсеке қыза түсуде. Бабы келіскен жасөспірімдер ешкімге есе жібергісі келмейді. Жарыс үш тур бойынша өтпек. Жеңімпаздар есімі ақпан айының 16-шы жұлдызында белгілі болады. Оза шапқан спортшыларды алда бәсі биік, бәсеке күтіп тұр. Оқушылар бәрін жауыз түрін өткізетті, бұл бір сарасы, бүгін жылдық асы. Жауыз өз көргенде 7-8 қаладан кебатыр балдар. 200-ге тарта 170 қатысушылар бар. Медал, грамоталар, кубоктар тұрады. Медалмен, кубоктармен, бәрі жақсы марапаттар тұрады. Бүгін жолдас балдары, оқушылары бәрі бірігіп осыны өткізеді. Республикасының 16 облысынан 150 спортшы қатысуда. Енді бұл ағамыздың шәкірттері кезінде Қазақстан Республикасының жеңімпазы болған, әлем чемпионаттарының жеңімпазы болған. Енді осы ағамыздың жаңағы өзіні өмірден ерте кетсе де артына шырағы өспесін деп осы жарысты ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Және де осы жарысқа демеушілік көрсетіп, қол үшін өткізуге рұқсат берген Шымкент қаласының дене шынықтыру спорт басқармасына Сұманбай Бауыржан ағама және кикбоксингтің президенті Орынбай Нұрлан ағама үлкен рахметімді айтқым келеді. Енді бұл жарыстың ең біріншісі турнир болғанмен, енді жылда өткізіп тұруға Құдай қаласа әрекет жасаймыз, Құдай қаласа жылда бұл жарысты үлкен биік деңгейлерде өткізуге тырысамыз. Бірінші жыл болғаннан кейін аз облыстардан шақырдық. Сол енді келесі жылдары Құдай қаласа барлық Қазақстан Республикасының чемпионаты қалып өткізіп, барлық облыстардан көптеген спортшылар осы жарыста традиционный турнир қалып, Құдай қаласа өткізіп тұрамыз деген үміттеміз. Бұл турнирде әр өңірден келген 6 команда 48 және 81 салмақ дәрежесінде сынға түсіп, өзара мықтыларды анықтайды. Негізінен 90-шы жылдары Шымкент қаласына келген шығыс жекпе-жегінің бұл түрі бүгінде өрісі кеңейіп, дамудың жолына түсіп келеді. Оның бір көрінісі ретінде осы турнирді атауға болады. Ал ұйымдастырушылардың айтуынша, осы сынды жарыстар жас спортшылардың шеберлігінің шыңдалуына оң әсерін тигізбек. Бұл кісіні біздер осы кикбоксты бастағаннан танимыз, яғни бұл кісі еңбек сіңірген жаттықтырушы, Шымкенттің кикбоксын қалаушы. Яғни сол кісі келіп осы кикбоксингті осында ең бірші ашып, жандандырып, тренерлерді, бапкерлерді дайындап, сол облыстың мерейін көтерген азаматтың, ағамыздың біреуі. Сондықтан да бұл жарыстың осында енді жағдайға байланысты, өмірден озғанына байланысты әрине бәрімізге өте қиындау, өйткені азамат жігіттің көз алдымыздан. Және де осы туған туыстарына, біржан інілеріне, ағаларына қайырым берсін дейміз. Әрқашанда осы түріне жалғасын тауып, жылдан жылға көбейіп, үлкейіп, Қазақстан Республикасының қазақстандық мәртебесіне жетсін, жас сәтті өтсін. Ақтөбе қаласынан 12 спортшы келді, қазір бүгін бастады. Алла сәтін салса, ертең орта ақтық сайысқа шейін қайсы президент көреміз.
біздің ішімізде Ақтөбеден Жылқаман Алдаяр деген оқушымыз бар, спортсменіміз, Қазақстан чемпионатының жеңімпазы. Ербақыт деген оқушымыз бар, ол да Қазақстан чемпионаты, былтырғы Қазақстан чемпионы. 17-18 жыл қатарынан сон атынан Қазақстан біріншілігін ұйымдастырып өткізген. Бұдан шыққан көптеген жаттықтырушылар бар, тәрбиеленген спортсмендер бар. Барлығы осының тәрбиесінен шыққан жігіттер. Келешекте де бұның аты мәңгілік есте қалады деп сенемін. Туған інілері жолын жалғастырып, қазір көптеген спортсмендерді дайындап жатыр. Дайындап бірнеше жаңағы Қазақстан біріншілігінде мастер болған жігіттері де көп. Келешек осы жалға өсе береді деп ойлаймын. Қоян қолтық ұрыста қолмен де аяқпен де соққы жасалатындықтан жекпе-жек тартысты өтуде. Турнир 16 ақпан күні өз мәресіне жетеді. Үздік деп танылғандар Қазақстан намысын халықаралық деңгейде қорғайтын болады. Назгүл Батырхан, Райымбек Амзия, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.